Елордаға Димаш Құдайбергеннің әлемдегі жанкүйерлік топ жетекшілері келді. Дәлірек айтқанда, Қытай, АқШ, Германия, Франция, Малайзия, Жапония, Индонезия, Ресей және Украинада отандастарымыздың өнерін кеңінен насихаттап жүрген азаматтар бірегей талант иесінің туған жермен танысты. Бүгін олар Астананың көрікті жерлерін аралап көрді. Топ жетекшілері Димаш Құдайберген білім алған Шабыт университетінде болды. Сондай-ақ Орталық Азиядағы ең үлкен мешіттердің бірі Хазірет Сұлтанды көрді. Арқа төсіндегі Астананың өзге де сәулетті нысандарын көріп, қонақжай елдің дәстүр салтына қанықты. Димашқа деген ыстық ықыластарын да жеткізді. Шетелдік қонақтар елорданың ғана көрікті орындарымен танысқан жоқ. Бұған дейін Ақтөбе қаласында аялдаған болатын. Онда Димаш білім алған мектепті аралап, қызықты деректермен танысты. Енді Алматыға аттанбақ. Айта кетейік, отандасымыздың әлемдегі жанкүйерлік топтарына 5 миллиондай адам мүше. Яғни осынша саяхатшы Димаш Құдайбергеннің туған өлкесімен танысу үшін арнайы сапарлауы мүмкін. Осы мүмкіндікті Қазақ туризм компаниясы тиімді пайдаланып, бірқатар тур ұйымдастырмақ. Кеше Ақтөбеде болдық. Димаш оқыған музыкалық мектепті аралап көрдік. Сондай-ақ оның қатысуымен өткен концертті тамашаладық. Біз үшін Димаштың отанында болу қызық. Ол Қытайдағы байқауда француз әнін нақышына келтіріп, орындауы арқылы кең танымалдылыққа ие болды. Біздің ел оны ерекше құрметтейді. Димаш нағыз талант иесі. Оған ешкім шүбә келтірмейді деп ойлаймын. Өз елімде Димаштың өкілі ретінде жұмыс істеу арманым болатын. Енді Қазақстанға келіп, талантты өнерпаз дүниеге келген мекенді көргеніме қуаныштымын.